Сәлеметсіздер ме, құрметті 10-шы сынып оқушылары. Бүгін бізде қазақ әдебиеті пәнінен тарих тағылымы бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Біз сіздермен оқып танысқан шығармалар Шерхан Мұртазаның «Бесеудің хаты» драмасы, Жәркен Бөдешұлының «Жалғыз» поэмасы. Оқу мақсаты. Шығарманың тарихи және көркемдік құндылығын анықтап, бағалау. Көркем шығармалардан алған үзінділерді шығармашылық жұмыстарда қолдану. Бағалау критерийлері. Шығарманың көркемдік тарихи құндылығына пікір білдіреді. Шығарма үзінділерін шығармашылық жұмыстарда қолданады. Бірінші тапсырма. Бұл тапсырмада сіздер Шерхан Мұртазаның «Бесеудің хаты» драмасындағы маңызды оқиғаларды растайтын тарихтан деректер келтіресіздер. Оларды байланыстыра отырып, өздеріңіздің пікірлеріңізді жазасыздар. Екінші тапсырма. Жәркен Бөдештің «Жалғыз» поэмасынан алынған үзіндіні оқып танысып алыңыздар. Содан кейін үзіндіде айтылған тұлғалардың біріне хат жазасыздар. Мен сіздерге үзіндіні мәнерлеп оқып берейін. Бұл жалғанда кім жалғыз? Ақ борықтай ай жалғыз. Айдан нұрлы күн жалғыз. Жарқырап тұрған шолпанда жалғыздығын сезінер, таң алдында көзілер. Жыр боп мәңгі жасарға, абай жалғыз қашанда, абай жалғыз болғасын, екеу емес мағжанда. Аспанды бұлт торлайды, жауынсыз жер сорлайды. Абылай хан жалғыз болғансын, Бұхар екеу болмайды. Махамбет жалғыз құбылыс, Исатай оқыс бұрылыс. Ақжайық көздің жасындай, қарой топырақ бір уыс. Қиял қыран, ақыл шың, майдансыз қайтпас жау беті. Сен де жалғыз батырсың, ер баукен момыш әулеті. Құрметті оқушылар, жиынтық бағалау жұмысын жазу барысында міндетті түрде дескрипторға сүйеніңіздер. Бірінші тапсырма бойынша шығармадан маңызды оқиғаларды іріктей алғандарыңызға бір ұпай, тарихтан дәлелдеме деректер жинақтай алғандарыңызға бір ұпай, өзара байланыстырып пікір білдіре алғандарыңызға бір ұпай, ойларыңызды қорытындылай алғандарыңызға бір ұпай беріледі. Екінші тапсырма бойынша үзіндіде айтылған тұлғалардың бірін таңдағандарыңызға бір ұпай, кейіпкерге хат жаза алғандарыңызға бір ұпай, үзіндінің идеясына сай хат жазғандарыңызға бір ұпай, өзіндік көзқарастарыңызды білдіре алғандарыңызға бір ұпай, ойларыңызды шығармашылықпен жеткізе алғандарыңызға бір ұпай, хаттың құрылымын сақтағандарыңызға бір ұпай беріледі. Барлық ұпай саны 10. Құрметті оқушылар, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар!